Биыл елімізде алғаш рет аудан мен облыстық маңызы бар қалалардың әкімдерін тікелей сайлау өтеді. Бұл ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауында көзделген саяси реформалардың жалғасы. Пилоттық жоба аясында облыстағы 5 ауданда әкімдер қайта сайланады. Бұл туралы облыстық мәслихаттың кезектен тыс 4-ші сессиясында айтылды. Жиынға қатысқан халық қалаулылары өз ұсыныстарын талқыға салды. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев ұсынған пилоттық жоба Ақмола облысында да қолдау тапты. Осы орайда облыстық мәслихат жанындағы тұрақты комиссияның төрағасы Марат Қойшыбаев әкімдер сайланатын 5 өңірді ұсынды. Талқылау нәтижесі бойынша Ақкөл, Астрахан, Шортанды, Есіл және Жақсы аудандардың әкімдері қайта сайланбақ. Марат Қойшыбаевтың айтуынша, бұл аудандар пилоттық жобаға қатысуға әбден лайық. Ақкөл ауданының негізі 30-шы жылдары қаланған. Тұрғындар саны 24 мың. Аудан орталығы Ақкөл қаласы Smart City ақылды қала статусына ие. Астрахан ауданында ауыл шаруашылығы саласы мықты дамыған. Меніңше алдағы сайлау бұл ауданның одан әрі дамып, тұрғындар өмірінің жақсаруына септігін тигізеді. Есіл ауданында жол энергетика жақсы дамып келеді. Жақсы ауданы соңғы жылдары спорттық бағытта алдыңғы сапта келеді. Ол жерден еліміздің атын әлемге әйгілі етіп жүрген бірталай спортшылар шыққан. Сессияға қатысушылар бұл ұсынысты бір ауыздан мақұлдап аталған 5 ауданды бекітті. Ал мәслихат төрағасы Бейбіт Жүсіповтің ұсынысы бойынша әкімдерді сайлау 5-ші қарашада өтетін болды. Облыс әкімі Марат Ахметжанов өңірде проблеманың көптігін ескеріп, депутаттарды бірлесе жұмыс істеуге шақырды. Өңірдегі проблемалық мәселелерді жеткілікті және олар барлығы белгілі. Президент өзінің жолдауында ел дамуын, жаңа экономикалық саясатын нақты мақсаттар мен міндеттерін айқындап берді. Бүгін біздің қоғамның сұранысы жаңа президенттің күн тәртібіне толығымен сәйкес келеді. Сондықтан біздің бірлес жұмысымыз халықтың өңірдегі әлеуметтік экономикалық дамуын сезіндетіндей бір нақты жолға қойылуы тиіс деп ойлаймыз. Сондықтан баршаңызды осы бірігіп осы қойылған мақсаттарды орындауға шақырамын. Жиын соңында депутаттар мәслихаттың әкімдік жанындағы консультативтік кеңесші органдардың дербес құрамдарын келісу туралы шешімдерін қарап, өзгерістер енгізді. Фариза Асылбекова, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.